Облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында алдағы 3 жылға облыс бюджетіне өзгерістер енгізу мәселесі қаралды. Қазына қаржысы су тасқынынан келген залалды өтеу мен зардап шеккендерді қолдауға бағытталмақ. Бұдан бөлек бірқатар өзекті мәселе ортаға салынды. Тарқатып айтайық. Облыс қазынасы қосымша 17,2 миллиард теңгемен толығып отыр. Қомақты қаражаттың басым бөлігі, яғни 8 миллиардтан астамы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен әлеуметтік салаға бөлінбек. Мәселен, 1,5 миллиардтай теңге Оралдағы бір кәріз сорғы станциясын жаңғыртуға және тағы екеуіндегі жөндеу жұмыстарын жалғастыруға жұмсалады. Жалпы шығыстар бұрын басталған жобалар жалғастыру мен аяқтауға бағытталатын болады. Атап айтқанда, Ақжайық ауданы Чапаев ауылындағы су құбырын қайта жаңартуды жалғастыру бұл жома іске асып жатыр. Қоса қаржыландыру қаражат көлемі 234 миллион теңге. Орал қаласы Зашаған кентіндегі жөндеу өндірістік базасының құрылысын жалғастыруға 395 миллион теңге. Орал қаласы Ақжайық шағын ауданында 110 қосалқы станциясының құрылысын аяқтауға 296 миллион. Теректі ауданы Тоқпай ауылында 222 учаскеге орташа қысымды газ құбырын салу жалғастыруға 564 миллион теңге. Орал қаласы Ақжайық шағын ауданында кәріз сорғы станциясы су бұру желілерінің құрылысын жалғастыруға 800 миллион теңге бағыттау жоспарланып отыр. Қоғамдық кеңес мүшелері елді мекендерде су тазартатын кешенді блок модульдерді оңды-солды орната бермеу керек деген пікір білдірді. Өркен, Ынтымақ, Бастау, Талдыбұлақ деген ауылдарды біреуде жұмыс істеп тұрған жоқ, және оның қажеттілігі жоқ жерге. Ол кезінде қалай салынған жөнінде бізге дұрыс мардымды жауап ала алмадық. Енді қазір таяғы да сондай тас қалауданына салуға жоспарланып отыр. Соның қажеттілігі қандай, кіммен ақылдасылды? Мысалға қоғамдық кеңестің біздің мүшелерімен ешкім ақылдасу сұралған жоқ. Құрылыс басқармасы шешпейді ғой. Құрылыс басқармасы тізбесін береді. Жылма жыл қай елді мекендерге топтық су құбырларын тарту, қай жерге локалдық, қай жерге КВМ-ді қою. Соған әрбір аудан өзінің ұсынысын беріп, өзінің жаңа бюджеттік өтінімін береді. Содан кейін ғана барып, осы сіздердің қарауларыңызға шығарамыз. Енді тас қалауданына керек болмаса десе, онда біз бұл мәселені қарап шығайық. Су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға қолдау көрсету маңызды. Қазірдің өзінде жергілікті резервтен бір жолға жәрдемақы бөлінген. Баспаналар салу үшін қаражат қайырымдылық қорларынан және өзге де қаржы көздерінен қарастырылады. Жиын барысында энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының былтырғы және биылғы атқарылған жұмыстарының есебі тыңдалды. Кешенді іс-шаралардың нәтижесінде биыл былтырмен салыстырғанда техникалық ақаулар 2 есе азайған. Бұл нәтиже жылу аралық кезеңдегі инвестициялардың мен жоспарлы жұмыстардың нәтижесі. Соның ішінде 2024 жылы коммуналдық кәсіпорындардың инвестициялық жобалар және бюджеттік инвестициялар есебінен энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласына барлығы 13,8 миллиард теңге қаражат бағытталатын болады. Оның ішінде республикалық бюджет 9,3 миллиард, жергілікті бюджет 1 миллиард, инвестициялық бағдарламалар есебінен 3,5 миллиард теңге бағытталатын болады. Жалпы соңғы жылдарда су және газбен қамту бағытында қыруар жұмыс атқарылды. Электр қуатымен қамтамасыз етуде де ілгерілеушілік байқалады. Соның бірі энергиямен жабдықтау нарығындағы делдалдарды жою. Кеңес отырысында мәслихаттың бірқатар шешімдеріне өзгеріс енгізілді. Қоғам белсенділері субсидияланатын пестицидтер мен биологиялық агенттердің тізбесін, сатып алынатын ауыл шаруашылығы техникаларын субсидиялау нормативін бекітті.